Бұл адам өте батыл еді. Ол шынымен де бомба лақтыруға батылы барды. 8-ші бағыт армиясының сарбаздары оны тоқтатуға келді, бірақ ол сенбеді және менсінбегендей көрінді. Оның аты Нью-Эр еді. Нью-Це ауылының тумасы. Оның кішкентай сары бұзауы болды. Bir күні 8-ші бағыт армиясы Нью-Це ауылына келіп, өздерімен бірге сүтті сиыр әкелді. Ауыл тұрғындары мұндайды бұрын-соңды көрмегендіктен бәрі сиырға қызығушылықпен қарады. 8-ші бағыт армиясының сарбаздары жараланғандарының күшін қалпына келтіру үшін сүтті пайдаланды. Bir күні 8-ші бағыт армиясының сарбаздары сиырды сауып жатқанда, ауылдан келген Джиуэр есімді жесір әйел баласы аштан өліп жатқандай болып, бір тостаған сүт сұрап жүгіріп келді. Ол сүтті алғалы тұрғанда 13-ші нағашысы оны тартып алды. Кемпір тіпті Джиуэрдің күйеулеріне бақытсыздық әкелген жын екенін айтты. Отқа оранған Джиуэр бірден айқайлап жіберді. Уайымдама, сен ішімдік жарысын өткізесің, ал сенің қартыңда келімсек. Ол медициналық құралдарды ашып, 4 юан салып су алды. Кенеттен жапондардың ауылға кіретіні туралы хабар келіп, бүкіл ауыл хаосқа түсті. 8-ші бағыт армиясы дереу көшуге мәжбүр болды. Сондықтан олар сиырды ауыл тұрғындарының қарауына қалдырудан басқа амалы қалмады. Олар сондай-ақ келісім шарт жасады. 8-ші бағыт армиясы кеткеннен кейін, ауыл ақсақалы сиырды қорғау үшін бір ауыл тұрғынын таңдайды. Маш бұршақ салынған пакетке қызыл бұршақ салынды. Әр адам бір уыс алып кетеді. Қызыл бұршақты кім алса, сол сиырды асырап алады. Бұл кезде Нью-Эр әйелдердің арасында жасырынып жүрді. Өйткені оның сиыры бар және қатысқысы келмеді. Бірақ әрқашан драмаға құмар Цзюэр тез жүгіріп келіп, 13-ші ағайға Нью-Эр үшін бұршақ алып беретінін айтты. Цзюэр көңілін қалдырмады. Ол шынымен де қызыл бұршақ алды. Цзюэр Нью-Эр алды деп айқайлады. Қорқып кеткен Нью-Эр бірден қызыл бұршақты жеді. Дұрыс. Нью-Эр жоқ кезде неге айтпадың? Таңдалған Нью-Эр сиырды қорғау үшін 8-ші жол армиясы жасаған келісім шартқа қол қою керек еді. Бірақ ақсақал Джиуэрді оған үйлендіруге уәде бергенше ол мұны істеуден бас тартты. Тек содан кейін ғана Нью-Эр өз ауылының сөйлеу тәсілін заңдастыруға келісті. Содан бері Нью-Эрдің 2 сиыры болды. Сол түні ол 8-ші жол армиясы сиырларға қалдырған жоғары сапалы жемді сиыр қораға апарып, оны бұзауға жасырын түрде берді. Нью-Эр сиырларды ойға шомып, жасырын түрде бақылап тұрғанда, бұл көріністі жақын жерде жасырынып отырған Джиуэр көрді. Джиуэр ашуланып, Нью-Эрге бірнеше соққы жасап, оны қорғансыз қалдырды. Дәл сол сәтте Нью-Эр көптен күткен тілегін орындады.